Бүгін бізде челлендж. Бүгін біз сурет салып жарысамыз. Сурет салудан Ару мен Назым жарысатын болады да. Так, қазір мен міне секундомерді 5 минутқа қоямын. Бізде кері отчет жүреді. Сол біткенге дейін кім бояп бітіреді, сол жеңімпаз болады. Солай ма? Дайынсыздар ма, қыздар? Ал мен уақытты басам. 1, 2, 3, кетті. Бізде Ару мен Назым ханшайымдарды бояп жатыр да. Эльза, Анна. Эльза мен Анна дейді. Қасында еще қытай қолының серчі бар. А, и уақыт кетіп жатыр, Назым, тездетеміз. Міне, Ару мен Назымның дайындап қойған бояулары. Қыздар өте жылдам бояп жатыр. Екеуі де жеңіске асығып тұр, солай ма? Сіздер кім жеңеді деп ойлайсыздар? Осы кезден бастап комментарийге жаза беріңіздер. Кімге дауыс бересіздер? Аруға ма, әлде Назымға ма? Ашылмай жатыр ма? Бояулар Назымға жақтасып жатқан сияқты ғой да, Ару? Мен жеңімпаз боламын. О, ашты. Оған мен жылдам бояғым келді. Ал бояп көрейік. Арука бояп жатыр. О, Назым уже ханшайымның бетін бояп жатыр да? Солай ма? Иә. Мхм. Бір-бірімізге қарамаймыз, бояй береміз. Қыздар, бір-бір ханшайымнан бояп бітіреміз, иә? Қасындағы ханшайымды боямаймыз. Да? А то 5 минутқа жетпей қалатын сияқтымыз. Оны неге кері жауып тастадың? А, меня ашқың келіп тұр ма? О. Назым әзірше алда. Бізде 2 минут 50 секунд қалды. Қыздар, тездетеміз. Почти жарты уақыттарың өтіп кетті. Кім жеңер екен, көрейік. Бізде тексеріп кетуге Айша келе жатыр. Ой, Ашқын. тездетеміз, тездетеміз. Қыздардың 2 минут 5 секунды ғана қалды. 4 секунд қалды, 3 секунд, 2 секунд, 1 секунд, 2 минут қалды. Сен бояуларын боямай жатыр ма, Ару? Иә. Көк түсі керек. Мына көк түс сияқты. Түстер. Кімнің суреті әдемі болып шығады, оған да қараймыз. Кім жылдам бітіреді, әрі суреті өте әдемі болып шығу керек. Назым, тездет. Қыздар, бізде 1 минут 21 секунд қана қалды. Тездетеміз. Назым, тездетеміз. Мына болды, Назым, да? Болды ма? Ал жарайды, күте тұр. Уақыт әлі 45 минут уақытың бар. Секунд деген. 43 секунд уақытың бар. Ару, тездетеміз. Ойбай. Назым апатайын жеңгендей болып отыр. Бірақ кімнің суреті әдемі болып шығады, оған да қараймыз. Ару, соңғы 15 секундың ғана қалды. 13, 12 секунд қалды. Ойбай, мен болған жоқпын. Мына бояп түсті берші. А, қалған жоқ қой. Арудың фломастерлері жазбай қалып жатқан сияқты. Мә, уақыт бітті. Уже бітті ме? Мхм, уақыт бітті. Ал енді тексерейік. Міне, достар, уақыттың біткеніне байланысты біздер қыздардың сурет бояуын тоқтаттық. Солай ма, қыздар? Иә. Үлгердік деп ойлайсыңдар ма? Иә. Назым, сен үлгердің бе, аяқтап бітірдің бе? Ару? Екеуі де аяқтаған секілді болып тұр, өйткені қарасаңыздар, Ару өзі бетін бояғысы келмей тұр, ақ болғаны жақсы дейді, бірақ киімін бояп үлгермепті. Ал Назым бетін бояпты және киімін, шашын бір түспен бояп үлгеріпті. Енді қараңыздар, иә. Аузын боямай. Аузын боямай қалған, иә. Бірақ былай да, кімнің суреті сапалырақ, кімнің суреті әдемірек, оны да бәрін таңдап, комментарийға жазып кетіңіздер. Сіздерше, кім жеңімпаз деп ойлайсыздар да? Солай ма, Ару, Назым? Иә. Сіздерге қайсысы ұнады? Комментарийға жазып кетіңіздер. Достар, маған дауыс беріңдер. Жоқ, маған дауыс беріңдер.